Таразда 200-ден астам мұғалімдер мен жоғары оқу орны оқытушылары және білім мекемелерінің басшылары бас қосты. Ұлы дала елінің егемендігіне орайластырылған облыстық ғылыми тәжірибелік конференцияда 25 жылдағы жетістіктер мен өзгерістер тілге тиек болды. Сонымен қатар жиналған ұстаздар да өз тәжірибелерімен бөлісті. Бірерімі басқосы 2007 жылы елбасының өзі келген номер 51-ші мектеп қабырғасында өткізіліп жатыр. Мұнда 2000-ға жоқ бала білім алып, шамамен 152 ұстаз еңбек етуде. Бүгінгінің басты мәселелері даму жолындағы білім саласының сан түрлі жаңалықтары мен мәңгілік ел ұлттық идеясы жиынның өзегіне айналды. Конференция бізге не береді? Біз осы тәжірибемізді бөлісе отырып, елбасымыздың тұңғыш президент күніне орай өткізіліп отырған шараларға белсене атсалыса отырып, мәңгілік ел ұлттық идеямызды насихаттаймыз және осы оқушыларымызға патриоттық тәрбие беру бағытында үлкен табыстарға қол жеткізген еңбектерімізбен бөлісеміз. Ел болып етекші қалу оқу білімге ерекше ден қойылып, оң өзгерістерде орын алуда. Мемлекеттік бағдарламалар мен реформалар нәтижесінде талабы таудай талантты өрендерге, шет мемлекеттерге оқуға мүмкіндік туды. Айталық, биыл 23 жыл толған болашақ бағдарламасы аясында осы кезеңде 12 мыңға жоқ шәкіртақы бөлінген. Жаңа серпіліс берген серпін жобасының өзі бір түбе. Алдан жыл жолда ұстаздардың ерен еңбегі зор. Бұл конференцияда тәуелсіздікте біз 25 жылдың ішінде қандай жетістіктерге жеттік және қандай жетістіктерге әлі жете алмай отырмыз, не істеуіміз керек алда, соны талқылауымыз қажет. Содан кейін барып, сонымен қатар бұл білім басқармасы ұйымдастырғандықтан жастарға, мектеп оқушыларына тәуелсіздіктің мәнін, мағынасын, оның құндылығын, оны ары қарай қалай тұғырлы етеміз деген сияқты ұсыныстар, қорытындылар, пікірлер айтуға келіп отырмыз. Ауыз толтырып айтарлық жетістіктер мен жобалар жетерлік. 12 жылдық білім беру, үш тұғырлы тіл саясатта тізбектеуге тұрарлық. Енді білім беруді және ғылымды дамытудың 2016-2019 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасынан күтеріміз мол. Дина Али, Серік Ташыбаев, 7-7 News.